типа мінезі кішкене ауырлау екен деп енді қазірден бастап көрсетіп жатқан шығар деп ойлаймын да кейін ол басылады по-любому кейін үйленіп жатсаңдар бәрі жақсы болып жатса одан кейін мысалы айымға саған айтарым да айым біржан сен үшін мысалы көріп отырсың ғой басында қандай болды сен үшін өзгеріп жүр қаншалықты мысалы екеуміз жаңағы сөйлесеміз ғой біржанмен сен жақсы көретін прям айтады да енді жап жақсы қыз құдай қаласа деп прям ертең жұп болғың келеді ертерек жұп болсақ тезірек той жасасақ деген сондай әңгімелер кетіп жатады сондықтан екеуінің арасына түсудің қажеті жоқ деп ойлаймын ондай жаңағыдай создырып екеуін жаннұр не болды көңіл күйіңіз босап кетті ғой микрофон бере салыңыздаршы жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар